суток. Рады видеть вас, наши дорогие первокурсники. Вы уже длительное время обучаетесь в нашем университете, а значит, настало ваше время показать себя и свои умения. Сегодня, в такой знаменательный день, преследуя тему современного Казахстана, наш агротехнологический институт представит вам море фантастических эмоций, красок и невероятных приключений. Бірінші курс 2022 концерттік бағдарламасын пайдаланып, бұйыл алғаш рет тойланғалы жатырған 25-ші қазан Республика күні мерекесімен қатар алдағы жылы Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінің 60 жылдық мерейтойының тойланғалы отырған мақтанышпен айту өткім келеді. Ендіше дәстүрлі түрде өткізілгелі отырған бірінші курс 2022 бағдарламасында өзгелерден өз шығармашылығымен ерекшеленіп, көрермендерді өзіне баурап, көзайыма танған агротехнологиялық институтының концерттік бағдарламасының шымылдығын ашық деп жариялаймыз. Қазақстан – наша священная родина. Защищать родину, заботиться о благополучии народа – долг каждого гражданина. Сегодня это не только слова, это наша жизнь в настоящем и будущем. Наш вклад в развитие нового Казахстана – не допускать проявлений лени у молодежи, готовить их к честному и профессиональному труду. Как сказал Касым-Жомарт Кемелёва-Токаев, наша цель – думать о будущем, заботиться о подрастающем поколении. Әрине, біздің мақсатымыз елдің ертеңін құрайтын жас ұрпаққа рух беріп, оларды алға сүйреу. Олай болса, жүректері дүрсіл қаққан білім ордамыздың үлкен сахнасында алғаш рет өнер көрсеткелі тұрған Тұмар тобын жаса туған ел әнімен ортаға шақырамыз. Жетекшісі институтымыздың екінші курс студенті Зарина Арманқызы. Қошеметтеріңіз.
көркемдік ойынның бір көрінісі ретіндегі би өнері өзінің эстетикалық болмысында қазақ жұртының жалпы дүниетанымына сай арман мұраттарын бейнелейтін қимылдар жүйесін қалыптастырған. Қазақ халқы ежелгі би өнерінің дәстүрі мен өрнегін сақтап, өзінің рухани қазынасымен ұштастыра отырып, ғасырлар бойы сақтап келе жатыр. Біздің билеріміздің өз ерекшеліктері өзінде болуы шарт. Әр ұлт өзінше ерекше. Әр қайсы өзінше керемет. Олай болса, өз елімізге тиесілі халқымыздың таңғажайып тұстарын сол күйінше әдемі жеткізетін. Алдарыңызда Ай Нұрби ансамблін қарсы алыңыздар. Жетекшісі институтымыздың үшінші курс студенті Айдана Төлеуғалиқызы. Қошеметтеріңіз.